Сейсенбі күні таңертең Афинадағы ең қарқынды туристік орындардың бірі Акрополь археологиялық орнына кіреберісте пышақ шабуылынан кейін 2 турист жарақат алды. Грекия полициясының хабарлауынша оқиға жергілікті уақытпен 8-де болған. Ер адам грек-америкалық ерлі зайыптыға кенеттен тап берген. Шабуыл салдарынан әйелдің қолы жеңілтілінген, ал күйеуінің аяғы ауыр жараланды. Оқиға орнына жедел жеткен ДАЭС мотопатруль полицейлері жедел жәрдем келгенше қанды тоқтату үшін ер адамның аяғын таңып үлгерді. Кейін дәрігерлер алғашқы көмек көрсетіп, жаралыларды ауруханаға алып кетті. Шабуылға дейін сәл бұрын полицияның шұғыл желісіне Акрополь музейіне қарама-қарсы оңтүстік кіреберісте белгісіз біреудің пышақпен өтіп бара жатқандарды қорқытып жүргені туралы хабар түскен. Көп ұзамай Афины полиция басқармасының қызметкерлері шабуылшыны тұтқындады. Қазіргі уақытта құқық қорғау органдары оқиғаның мән-жайын тексеріп, оның бұл әрекетке не себепті барғанын анықтап жатыр.